Өйткені неге ертеңде отырмын, неге қазір емес? Өйткені қазір бізде уәде еткен 5-6 күн ортаға шығады деп шыға алмай қалған ағалы қарындас Бексұлтан мен Аружанның әңгімесі бар. Ол әңгімені еш жаңа қиянат жасап қысқартуымызға болмайды. Сондықтан құнды саған 24 сағат уақыт ойлануға, ертең нақты осын тоқетерін қоямыз. Ал енді ағасы мен қарындасы қалай танысып жүр екен, оны да бір сұрап көрейік. Келіңдер ортаға. Жайғасыңыздар. Мен осы ортаға шығады-ау деп жүрген кезде үнемі екеуіне қарағанда бір жылулық көретінмін. Кәдімгі бір талпыныс, таныстықтар әдемі өрбіп жатыр. Жаңа демалыстарда Аружанның видеосы хит болып кетті, мысалы, аттракционға отырып айғайлап жатқан. Бірақ қазір ортаға шыққанда бір суық желесіп өткендей болды. Ойбай, жоқ. Бар. Жоқ. Жоқ па? Жоқ, ондай нәрсе. Бәрі жақсы, жалпы. Бәрі жақсы деп айтпай қойын енді. Бұлардың қарым-қатынастарының ауа-райы жалпы, кәдімгі ауа-райы сияқты расымен де. Құбылмалы. Құбылмалы, өте қазір бір дауыл көтеріліп кетеді бір сәтте, бір сәтте күн шығып кетеді, бір сәтте жаңбыр жауып кетсе, иә. Біраздан кейін ол басылады. Болып жатыр ма кездесулер, Бексұлтан? Иә, кездесулер болып жатыр. Жаңа айтып жатыр ғой, дауыл жаңағындай аралары деген сияқты. Басы қатты болса, аяқ тәтті болады әр нәрсе. Бізде кездесу болып жатыр. Бірақ басы тым қатты болса, аяғы болмай қалуы да мүмкін. Егер сенің үшін айтамын. Жоқ, басы тым қатты болса, енді аяғы болмай қалуы деген нәрсе, енді білмеймін, қазақта өз басым көрмеппін. Әйтеуір басы қатты басталған нәрсе, аяғы тәтті нәрсені көріппін. Мысал көп қой негізі. Бізде кездесу болып жатыр, шыққаннан кейін бірге ауыз ашып жаңағындай, енді бір екі күн кездеспеген шығармыз, өйткені өзіміздің шаруаларымыз болып қалды жаңағындай. Бір күн кездесіп, бір ақ күн кездеспеген. Бірақ күн. Ал ол басқа күндері? Күнде кездесіп жүрдік. Басқа күндері осы жерден шығамыз, бірге барып ауыз ашып тамақтанып әңгімелесіп деген сияқты, одан сайын біліп деген сияқты тереңірек. Әрдайым бірге жүресіздер? Иә, әрдайым бірге. Мысалға сенің жұмысың болса, Аружанды бірге алып жүресің бе? Жалпы жұмысым болса болғанда жоқ, ол нәрсені енді қатты қыз баласын араластырып бергім келмейді ол нәрсеге. Мен жұмысым жаңағы тікелей. Егер қайырымдылық жаққа болса, мен алып баруға міндетті түрде жұмысым сол қазіргі таңда. Сол жолында жүргеннен кейін міндетті түрде апаруға тырысамын. Өзінен бір ауыз сұраймын енді. Барғың келе ме? Барғың келмесе қинамаймын енді ол жағынан да. Өзінің шаруалары бар жеке деген сияқты қып. Бірақ басты жұмыс осы болып тұр менде қазіргі таңда. Қайырымдылық темасымен жүрмін. Сондықтан бірге жүрміз дейсің. Бірге, ол жағынан бірге жүрген жоқпыз. Өзінің де шаруасы болып, өткенде көбісі естіп айтып жатыр ғой, біліп жатыр ғой, клипке түсті өзінің несімен. Сода болды, мен қайырымдылықта басқа талғар жақта болдым. Клип демекші, клип мәселесінде бір сұрағым бар еді менің. Әуелі кездесулерден бір үзінді көріп алайық, куәгері болайық, содан кейін сұраймыз. Вау, вау, кәдімгідей, вау, бұл кәдімгі бір жұптың жаңағы love story сияқты түсірілген дүниесі ғой, иә? Иә, сол күнге жеткісін. Аружан, көбісі жаңағындай айтып жатыр ғой. Аружан, осы жылы алғашқы рет өмірінде ауыз бекітті. Қабыл болсын. Қабыл болсын. Негізі, Бексұлтан, сенің бір нең болды ма, ықпалыңмен ба? Иә. Иә? Қандай керемет. Мені сауабын аласың. Егер ақырындап жаңағы иман жолына, дін жолына түссе сауабын аласың. Жаңағы бұл мәселе бірнеше рет
қайталанып талқыланды ғой мына жерде. Менің жарым міндетті түрде жаңағы дінде болу керек, жаңағы әуретті жерлерін жауып жүру керек, айтпасам мен ажырасам оны мен, айтпасам мен оны мәжбүрлеймін деген сияқты. Дінге мәжбүрлеуге болмайды. Жақсы бір мысал көрсетіп, адам өз адамды сол жолды көрсетіп барып, осы жолмен жүре аласың деп қана меңзеуге болады, ал мәжбүрлеуге болмайды. Байқап тұрғаным сол аружанды тартынып жатқан сияқты, жаңағы Бексұлтан бір жолдарды көрсетеді, аружанға сол жолдар ұнап жатқан сияқты, өзі жүріп бара жатқан сияқты, солай ма? Иә, жалпы өзіне айтам, осылай осылай деген сияқты, мен бірақ ойбай сен жабық киін, ойбай сен былай деген сияқты, адам жүре келе өзгереді, дұрыс айтасыз. Ол нәрсе жаймен де өзіне ол нәрсені көріп барып, біліп барып, адам негізі бір адамның өмірін бір адам көріп барып, имандылыққа келіп жатады, біреу түсініспеушілікке келіп, былайынан бір қарағанда, мысалы қайырымдылықта жүрген кезде де бір отбасының жағдайын көріп, шүкір етеміз өзімізге қарап, Аллаға шүкір дейміз, сол сияқты. Барынша қазір өз идея тастайтын болдым, давай жақын арада осындай бір алдында жолдан көріп қалдым дейді да, бір кісілер жаңағындай кешкі ауыз ашарға не таратып жүр, су мен жаңағы құрма таратып жүр, біз де жасайық сол нәрсені дейді да. Осы қуанып жатырмын да ол нәрсе идеясын қолдап деген сияқты. Жалпы жақсы, енді мінез жағынан еркелігі бар, өте қатты, қыз қылығымен тәтті деп бекер айтпайды. Бізге аружан бір күні хабарласады, былай осы бір клипқа, бір әншіге жаңағы бас кейіпкер болып бейне баянына түсуге ұсыныс келіп жатыр, сіздер қалай қарайсыздар, енді бір рұқсаттарыңызды алайық деп. Біз айттық, жарайды, енді түсе бер, ол жалпы сондай бір қалай енді ұятты болатын, ойбай дейтін бір резонанс тудыратын дүние емес екенін түсінгеннен кейін жарайды, бара ғой, түсе ғой дедік. Содан кейін аружан қайтадан хабарласады, жаңағы бейнебаян түсіретін адамдарға хабарласып айтасыздар ма, рұқсатымызды бермейміз деп. Біз айтамыз, ой қалай, рұқсатымызды беріп тұрмыз ғой, неге біз оларға рұқсат бермейміз деп айтуымыз керек деп. Сөйтсем Бексұлтан қарсы болыватқанын, қарсы болатындай несі бар ғой оның, кәдімгідей себебі бар ғой. Өйткені ол кімнің бейнебаяны дейсің? Иә. Ол кімнің бейнебаяны? Ол жаңағы Түзелбек тегі бар жан. Асыл жан бет аты кім? Оны бүйтіп айтуға болады. Асыл жан Түзелбек. Мұсадан да әдемі жігіт деп кезінде айтылып еді ғой. Вот соған сол себеп болған ғой. Иә. Бұл жайлы жаңа бізде басында, мен енді клиптің сценарийін білмеймін, содан кейін қарсы болдым. Одан кейін Асылжан біріншіден барлықтарыңызға айта кетейін, менімен бірге оқыған менің інім болып келеді, жерлесім. Ол клиптің жалпы сіздерде, мысалы қыздарға айтарым, мысалы сіздерде бір клипке түсетін болсаңыздар, мән жағдайын, сценарийін біліп барып түсетін шығарсыздар енді. Ойбай сен клипке шақыршы десе түсе жүгіріп кетесіздер ғой. Сол сияқты, бірақ аружан ескертті маған, жаңағындай түссем бола ма, осылай қарсы болсаңыз деген сияқты. Мен енді басында шынымен қарсы болдым да, одан кейін барып сценарий не жағынан деген кезде көрдім да, одан кейін рұқсатымды бердім. Ол енді бауырым болғаннан кейін, өнер жолында жүргеннен кейін өзімен де сөйлестім, бірге сол клиптан кейін жолығып, мен Талғардан келдім, аружандар сол клипті бітірді, жаңағы апайы бар екен өзінің продюсері, сол кісілермен отырып бірге ауыз ашып сөйлесіп әңгімелесіп деген сияқты. Ары қарай клиптің сценарийі маған толыққанды айтыңыздар деген сияқты біліп алдым, ол нәрсе дұрыс деген ойдамын негізі, ол жағынан мен қарсы болған жоқпын. Асылда Асылжанның сүйіктісі болып ойнады ма ол бейнебаянда? Жоқ. Жоқ, жай ғана ол таксист болды, сол таксиге отырған бір флирт қана болды, көзбен болды, басқа ешкімге артық болған жоқ. Түсінікті. Яғни қазірден бастап кәдімгі Бексұлтан дұрыс емес деп айтып тұрған жоқпын, бірақ қадағалауына алған сияқты жігіт, иә, өзінің қадағалауына кәдімгі рұқсат беру бермеу дәрежесіне дейін жетіпті. Енді бұны таныстық деп айтпасаң, жұптық өмір сияқты елестеп жатыр менің көзімде. Өйткені аружан көніп отыр ғой кәдімгідей. Иә, кәдімгі өз еркімен көніп отыр. Оған Мәриям не дейді екен, психология тұрғыда? Жоқ, мне кажется, Бексұлтан шамалы қорқатын секілді, себебі енді осыған дейінгі болып кеткен ситуация болды ғой. Аружан үміткер бола тұра, кімді қолғанатты ұнатып қалдым, осы жігіттен басқа жігітті көрмеймін деп қолғанатты шақырып алды эфирге, осы соңғы үміткерім болады деп, одан кейін шығамын деді, одан кейін сезімі суып кетті де шығып кетті деген сияқты. Сол Бексұлтан да қорқатын сияқты, мені ұнатып жүріп, жаңағы Асылжан ба кім клипқа түскен, соны ұнатып қала ма, басқа біреуді ұнатып қала ма деп, сондай бір тұрақсыздық, сондай ойдан қорқатын секілдісің сен, Бекім. Психологиялық тұрғыда былай айтайын, егер қорқатын болсам мен клипке түсемін. Мен психологиялық деген сөзді қалай сұрақты мен саған қойдым, солай жауап берсейші сен. Психологияны араластырмай ақ қой бұл жерге. Жоқ, енді сені көп адам сөйтіп психологиялық тұрғыда көреді ғой, сол үшін айтып отырмын. Егер мен, сен енді мені солай зерттеп тұрсың ғой, қорқады екен деп, мен содан кейін айтып отырмын. Мен қорқатын болсам, оны баяғыда мен түсірмейтінен, рұқсатын бермейтінен Асылжанға звондап, мен онымен хабарласам. Бірақ ол болған ситуацияға, оны басында неге қарсы болдың? Мен
siz жалпы тыңдап отсыз ба? Мен білген жоқпын. Клиптің мән мағынасын түсін. Сіз кете бересіз ба? Сіз кете бересіз ба мысалы? Сіз алло салмасыз ба? Мәриям, сіз клипке түсінші десе, хорошо деп аттан тұттан жүгіріп кете бересіз ба? Мысалы. Мысалы, жауап берші. Мысалға емес, онда неге сразу сценарийді сұрап сөйтпедің? Сразу неге қарсы болдың? Енді ой, мен енді бәрін анық-қанығын бейтіп. Сен білесің ба, бұл нәрсе мен ұсыныс тастамай атып келісім болған нәрсе. Түсіп берші деген сияқты, бұл да келіскен. Одан кейін барып, менкі дұрыс па, бұрыс емес па деген сияқты ой болды. Одан кейін барып, давай мен сценарийін естейін, Аружан, айтшы, ол жерде қандай дүние болады, не болады, қандай сценалар болады деген сияқты. Естіп барып, рұқсатымды бердім. Ол да дұрыс мысалы. Бексұлтан, жалпы сенің қарсы болғаның өткенде той кезінде болған жағдайдан кейін емес пе? Қай той кезінде? Мына жерде сен той жүргізіп жаттың ғой ұзатуын Аружанның. Сол кезде қазір ортаға келетін жан деген кезде артыңнан Аружан Асылжан Түзелбек деп айғайлап еді, кәдімгідей артқа қарадың да не дедің деп көзбен атып жібердің ғой Аружанды. Сол жағдайдан кейін рұқсат бергің келмей қалды ма? Жоқ, жоқ, жоқ. Оның алдында біз сөйлесіп, мен естіп қалай сцена қалай болады, содан кейін барып рұқсат. Менің оның бір сырын білетін жан болса, ол Малика деп ойлаймын. Өйткені сол клипқа біз Рамазан екеумізде түскен болатынбыз. Жаңа айтам деп есімізден шығып кетіпті ғой, тамақты айтып. Тамақ туралы айта бермей сондайды нені айту керек? Иә, соны. Негізі, иә, Аружан екеум бірінші Аружанға ұсыныс түсті, одан кейін бізді шақырды жоп ретінде ойнап берсеңдер деген сияқты. Оған бардық. Мен ойлаймын, бұл жерде ешқандай да андай қызғаныш бірдеңе емес, просто сценарийді білмегендіктен, қандай болатынын, қалай түсірілетінін білмегендіктен Бекіштің кішкене қарсылығы болды. Мен оның қасында болдым, екеуі сөйлескен кезде сол үшін деп қарсылығын білдірген болатын. Енді сен кішкене сенімсіздік туындап тұр ғой, енді Мариям тарапынан екеуі шынайы жұп емес деген сияқты әңгіме айтып тұрсың ғой. Үйтіп айтқан жоқ. Қоспай айтыңдаршы. Үйтіп айтқан жоқ. Қорқады екен деді, қорқады екен деді. Жоқ, сен бірақ Мариям, сен бұл екеуін арақатынасың. Жоқ, өсектеге осылай тарайды ғой. Мен вообще басқа нәрсе айтқанмын негізі. Малика, сен вообще басқа жағына бұрылып. Жоқ, Мариям нақты айтқан. Енді кезінде Аружан жалпы үміткер қабылдап жүріп, қолғанатты тауып алды, өзі шақырды, содан кейін қолғанын ұнамайды деді. Жалпы Аружан енді кез келген сәтте бір басқа жігітті ұнатып қала ма деген сияқты күдікпенен мүмкін рұқсатын бермеді. Жоқ, мен енді қазір көріп жүрген бойынша мен Аружан ешкімді ұнатпайтын сияқты енді Бекіштен кейін. Мен өйткені күнде қасында жүрмін, байқап жүрмін, екеуі бір бірінің несіне ығына жығылып көніп жүр, кішкене екеуінде сезім пайда болып келе жатқан сияқты. Егер де ұнату сезімі болмаса, барып Бекіштен енді бірінші күн танысты, екінші күн рұқсат сұрамайтын еді ғой, былай қарап тұрсаңыздар. Барып ше кішкене ұнату болғандықтан мен ойлаймын рұқсат сұрап осындай арақатынасқа дейін барып жатыр деп. Кенже мына жерде өзімен өзі сөйлесіп жатыр, неге айтып жатырсың? Мен мына жақта Мариямға тоже не келісіп қосылғым келеді мына жақташы. Бекішке қараймын да кішкене бір сеніңкіремеп, Аружанды өзі махаббатқа анадай тез келіп тез кетіп қалатыңыз да, өзі жақсы қыз, бірақ жоқ, ана не Бекіштікі кішкене бір өтіріктеу сияқты. Бір өзімді былай сыртта да байқаймын. Жаттап алған сөздеріңді айтпай ақ қойшы. Жоқ, қазір өзім нетіп жатырмын да. Жоқ, қай жағынан мысалы? Білмеймін, біреуге сезім ашып кетеді деген сияқты ма? Может, бір неге хайпқа нетесің ба, бір сондай бір кішкене өзімде бір нем бар. Өтірік көріп тұрсың деген. Өзімнің пікірім. Ол енді бір Аллаға мәлім, алдағы уақытта Құдай қаласа көре жатамыз ба. Кім хайп үшін жүр, кім қандай үшін жүр. Мен осы жаңа не айтасың деп жатырсыз ғой, өзіме өзің сөйлесіп деп жаңа қолғанаттың әңгімелерін естіп отырмын ғой, былай микрофон айтылып отқан. Сондай сияқты маған көп адамдар да жазады, жаңағы осы мұсаны атқан қыздардың артынан жүгіріп соларға сөз салып ортаға сөзді қоймайды екен деген сияқты жаңағы кімді жазады? А? Түсінбедім. Бексұлтанның. Аға, сондай бір тарихы болған сияқты Бексұлтанды жаңағы. Жоқ, ондай. Ашып айта берші, Агата деген қызға да мұсамен сөйлесіп кезінде сөйлескен, одан кейін былай да. Рас өтірігін білмеймін, маған көп ненің жазғандары болды. Енді оны өзі біледі ғой. Мен оны ұмытып кетіппін. Сіздер иә, екеуіңіз бірге басқа жобада болдыңыздар ғой. Жоқ, жоқ, жоқ. Мұса екеуміз басқа жобада болдық, бірақ біз Агата екеуміз дос болғанбыз және көбісі былайынан ақпарат жеткізген. Қатысушыларға дейін, өзіме де мысалы Аружанға да айтады. Бексұлтанмен сол Агата, Бексұлтан үміткер болып барыпты дейді. Ондай вообще жоқ. Мен ол қыздың анасымен араласамын, жақсы араласамын және жақсылықта бірге жүрген адам болғаннан кейін, анасымен араласатын болғаннан кейін, дос болғаннан кейін, осы жерде барлығымыз мысалы бір семьямыз, доспыз. Ертең сыртта да мысалы бірін бірінің үйіне тамаққа шақырсаңдар, бір бірінің аналарын мына жігіт жақсы, мына жігіт деген дос болады деген сияқты сондай келтірсе ешкім қарсы болмайды ғой. Жоқ, ертең жоба маған қарсы болады деген сияқты. Меніменен иә, халықтың көзі сондай болды. Мына екеуі жақсы мысалы
парочка деп, мына мен мынау келеткен, ана мен анау келеткен деген сайт. Фан парақшалары ашылды. Фан парақшалары ашылды. Одан кейін барып Муса келді. Бірақ еш қашан жоқ, еш қашан мен жақтан тарап сезім білдіру. Мен жақтан себепті барлығының жаңағы күдік. Менде де болғандай күдік. Сосын ойладым, сонда мына Бекшіде сондай ма деген сияқты мынау. Малик айтып отыр ғой, жеп тұр, жел тұрмаса шөптің басы қозғалмайды деп әлі айтып қоймайды мысалы. Сол сияқты ойлап отыр. Мен де осының алдында ойладым. Аружанның жаңағы статистикасына бола жасады ма деген сияқты жаңағы неше түрлі адам жазғаннан кейін жаңағы хайп жетпей жатыр ма? Sultan'a nol внимание болғаны деген сияқты ойладым. Ал қазір осы сұрақты қою мақсатында басын, бәрін ашып, ортасын, аяғын білдік енді. Өте дұрыс. Хайп үшін жүретін болсам, қайта менімше статистика төмендеп кеткен еді Аружанның. Қайта Бекішке келіп біраз көтерілді деген ойдамын да. Енді екеуі де иә, статистика басқан қоя тұрайықшы енді жалпы сезім туралы айтып отырдық қой бұл жерде. Енді ешқандай күмән келтіретін нәрсе жоқ шыны керек. Екеуі де кереметте жаңағы қайырымдылық жасап жүргенде басталған сезім ғой бұл нәрсе. Керемет нәрсемен басталды, Рамазанда жалғасып жатыр. Өмірде аузын бекітіп көрмеген Аружан көндігіп, жаңағы қасындағы ер азаматқа сүйеніп аузын бекітіп жатыр мысалға, иә, қабыл болсын. Жақсы бір мысал болып жатыр. Жақсы, иә, кереметтей бір көрініс көріп жатырмын. Сондықтан да бұл екеуіне тек шынайы бақыт тілегеннен басқа ешқандай бір өтірік нәрселер, иә. Әумин. Ай керемет, әумин. Иә, шынымен де Ілияс негізі. Бір зат айтайыншы, мына Кенжебекке кім, Қолғанат бар, Мариям бар, жалпы өмірге қуануды білесіздер ма сіздер? Әйтеуір постоянно негатив қой, екеуі жап-жақсы танысып жатыр мысалы. Екеуі жап-жақсы танысып жатыр, мына жерде таныстық жасап жатыр. Тем более уже көріп тұр да Аружан, жалпы мен білетін Аружан болса, ол ер адамның ығына көп жығылмайды. Бірақ та қазіргі таңда ораза ұстаған өзі уже бір достижение да мен үшін. Бір қуануда емес қой, Кенжебек саған да айтарым, тоқташ, мен сөйлеп алайын, микрофонды қойып тұр, зыңылдамашы, пожалуйста. Елдердің ішкі киімін ақтаруды қойшы осы, қайдағы жоқты айтып, қойшы, билей копаться уже, господи. Болдың ба, сөзді түсінбей, Кенжебек үйтті, Кенжебек бүйтіп жатыр деме. Мен айттым, осылай жазып жатыр, сол себептен осындай ойлар туындап жатыр. Ой, жазып отқан өздері көрмейді дейсің ба? Жазып отқан өздері көрмейді дейсің ба? Айттым, осы жерде сұрақ қойдым осылай. Соның арқасында ондай болмағанын білдік. Анасымен араласып, кәдімгі бір дос ретінде араласатынын білдік. Болмайтынға да, болатынға да менің атымды тығып, өзіңнің жаңағы сөйлеп қалу үшін, микрофон қолыңа алу үшін қой болды. Доға. Ой, Американы ашпашы, оны бәріміз білеміз. Болды енді. Жоқ, расымен де бір негатив айтқан жоқ. Бір есесіне бір мәселенің жалпы кәдімгі жауабын алып алды. Нүктесін қойды. Агата деген қыз туралы не керек оған? Бір жыл, екі жыл бұрын өтіп кеткен дүниені айтып отыр. Бесплатно реклама жасап беріп жатсыңдар ғой сендер сол. О, баяғыда өтіп кеткен, ну зачем это Кенжебек? Сендер немене жарнамаға жатып алғансыңдар ма? Енді мына жерде мен Кенжені түсініп отырмын. Егер түсініксіз бір мәселелерді жіберіп жатса, енді өзің ойлаш, мысалы жаңағы Агата мен Мұсаның бір таныстығы ма, бір демесі болғаны түсінікті. Өйткені бүкіл көрермендер Мұсамен жаңағы таныстырыңдаршы, таныстырыңдаршы деп маған да жазады күнде. Ал егер шынымен де Бекіштің кәдімгі сол қызбенен танысуы болатын болса, содан кейін Мұса келіп сенімен танысып, одан кейін Мұса мен Аружанды қосыңдаршы дегеннен кейін Мұса сенімен танысуға ынтасы болса, онда Мұса ертең қай қызбен танысады, Бекіш соған барады деген күдік туындайды ғой. Жоқ, ол нәрсені мен білемін, негізі эфирлерін қарап шықтым, маған жазғаннан кейін ондай таныстық ішінге болған жоқ. Енді сен білесің, біз білген жоқпыз. Енді біз білеміз, халық біледі енді мысалға. Олар тек қана дос екенін. Бірақ маған жаңағы кімнің Қолғанаттың пікірі қалай болды? Бексұлтанға сенбеймін дедің, ал Аружан не дедің? Түсінбедім соның жаңағы. Аружанда махаббат тез кетеді ғой. Анандай ақ көңіл кішкене алданып қалатын сияқты. Тұрақсыз дейсің ба? Жоқ, тұрақсыз емес. Қатты айтып кетті, бірақ жұмсақ. Жоқ, соны мен ойлайын да, жігіттердің өзі Аружан бір алданып қалатын сияқты маған көрінеді да, просто сондай. Мен өзімнің ойым Бекіштен ренжіме, но бірақ менің ойым сен саған кішкене неге хорошо. Жоқ, мен саған ренжімеймін. Жоқ, мысалы Аружанға айтып жатыр ғой бұл тарапта, Қолғанат өзің ойламайсың ба, сол кезде сезім бар қызды өзіме ұстап ала алмай қалдым деп. Сондықтан сен наоборот сол кезде Аружанмен кетіп қалды ғой деген мақсатта айтып жатқан сияқтысың. Кез келген қыздың мысалы симпатиясы болады бір жігітте, ол жігіт ұстап қалу керек сол қыздың сезімін. Егер сізде де сол кезде сезім болған болса шынайы, сондықтан қазір атылудың қажеті жоқ. Және де жаңа Бексұлтан айтып отыр, арайлым мен мына жақта атылып жатқан жоқпын ештеңе депші, просто мен Бекішке сенбеймін деп айттым. Ол Аружандікі, ол бәріне анандай өтірік емес, ол өтірік емес, ол алданып қалуы мүмкінші. Мен оны білемін, ол өйткені мен неткен жоқпын еще оның алдында. Мен талпынған жоқпын, ана мынау деген әңгіме болған жоқ. Мен үш аптадай кәдімгідей неткен, ол қарамайтын қыз, ол қарамады болды. Бір күн білмей келіп қалған жоқ, келгендіктен мүмкін танымайтын шығар. Біз енді өмірде көріп жүрміз ғой, Бекіштің қандай адам екенін. Жоқ, үш апта талпындым деп айттым ба Қолғанат?
со бред гүлмен кийгенди маган талпын деп шаптырасыз баягы. Жарет, жоқ ол тема қозғамаймын. Сен егер балам бейін. Қолғана да эфир сайын гүлдермен келетін еді ғой, қалай сонда? Бірақ жоқ, жалпы үш апта талқымды мен тұрсам. Ладно, ол жанар, гөлпүл іштеген емес, ол. Просто енді мен үйіне кіріп алмаймын ба? Шықпаған қызым мен үйіне кіріп алмаймын ғой, өзі шықпайды, не істеймін мен? Есік алдында жүрмеймін ғой, постоянно вечно. Талпында иә, білемін мен оны талпында. Бірақ енді қолғанаттың айтып отырғаны басқа ғой. Егер мен мысалы Бекішке неге сенбегенін түсінген жоқпын, бірақ егер Бекішке сеніп тұрса, onda қолғанат айтып отыр ғой, қыз қазір жақсы көріп, 3 секундтан кейін жақсы көрмей қалуы мүмкін. Сондықтан қатты үміттенбе деген сияқты айтып отырсың ба? Жоқ, сендер қазір бар ғой, халыққа сонда ой салып жатырсыңдар да. Кейін халық біздің арамызға түседі. Ондай білмей жатып, жалпы адам ішіне кірмей жатып, ондай артық сөйлемей қолғанат жарайды ма? Жарайды. Жоқ, білмей жатып деген емес мен, біліп айтып отырмын, біліп айтып отырмын. Bir жағынан енді дұрыс қой енді Аружан білмей жатып айтып практика бар ғой практика. Ата-анасы қарап отыр бұл кісінің, апкелер, туысқандар қарап отыр. Бұлар мына жақта ауздарына келгенін айтып отыр. Ол дұрыс қой. Бірақ қарашы Аружан, Бексұлтан сені таңдадым, мен танысқым келеді деген кезде эфирлерді тарихын зерттедің ғой, иә? Ал факты бойынша Аружан өзің айттың ғой, мен болды үміткер қабылдамаймын, мен осындай керемет жігіт таптым, осы жаққа келсін дедің. Осы жаққа екі рет келді, үшінші рет келгенде сен тас болып қалдың. Ертең бұл Бексұлтан мен қайталанбайды деген қандай кепілдік бар деген сияқты сұрақты қоюға құқығы бар сияқты. Бірақ жаңа ғана ортаға шыққанда бір суық елес жүріп өткенін естідім. Сездім. Неге деген сұрақтың жауабын жарнамадан кейін алсақ. Қолғанаттың орны жалпы, иә, сөзі орынды. Айтады, Аружанның жалпы сезімі тез өшіп қалуы мүмкін, дәл сондай сенде де болып қалмай ма деп жатыр Бексұлтанға. Бексұлтан, не ойлайсың? Сонда қорқыныш жоқ па? Сонда қорқыныш жоқ па? Күдік жоқ па? Енді өткенде көз алдымызда болды да. Көз алдымызда шақырды, өзі кәдімгідей келгеніне қуанды, вау болды, бірақ содан кейін бір сәтте жоқ болып кетті. Иә, ол жалпы негізі Аружанда ғана емес, барлық қызда болады ондай нәрсе. Сезім деген біреуге өшіп, біреуге ашылып деген сияқты қып. Енді өз басым ол нәрсені ондай емес болғанда, енді қазір микрофон беріледі, сол кезде жауап бересіңдер қандай екен. Мен өзім ойым, өзім пікірім жалпы, өзім айтып атқан дүнием, бұл таныс сағалан болған екен, танысып көріп жатырмын, ертең қандай нәрсе болса да мен алдында айттым шешімге, жалпы қандай нәрсе болса дайынмын деген сияқты. Бұл менің тарапымнан болғаннан кейін, мен барынша терең білгім келеді, және де өткен өмірі, осы күнге дейін дүниелері, осы күнге дейін таныстықтары маған еш қызықтырмайды. Өйткені менімен ары қарай болашақ қызықтырады деген нәрсе, сол нәрсені ойлағым келеді, иә. Арушан, сенде де бір талпыныс, тартылыс бар ма Бекшин? Бар. Бар. Жаңа сезімге тұрақсыз деп айтып жатырсыздар ғой Шахназа. Мен айтып жатқан жоқпын. Жоқ, жалпы айтып жатырсыңдар ғой сендер барлықтарың. Адам шынымен де егер де жақсы көретін болса, ол сезімге тұрақты адам болады. Қанша жерден ол... Демек сенің қолғанатқа деген сезімің болған жоқ? Онда шынайы болған жоқ. Жай ғана бір ойтық сезім емес, қызығушылық болған, ол қызығушылық тез өшіп қалды. Өзінің кесірінен еді. Қызығушылық тез өшіп қалды. Демек сенде, былай жіктеп кетейік, сенің қызығушылығың тез өшіп қалуы мүмкін, бірақ егер сезім ашылса, ол сөнбейді дейсің. Сөнбейді. Бексұлтанға қызығушылық па сезім бе? Ұнайды жігіт ретінде. Бұл енді қызығушылық па сезім бе? Сезім ғой. Сезім. Сезім. Демек ол жаңағы тұрақты болады және өшпейді. Ондай Шахмырза, мен ондай етсе не болатынын білмеймін ғой енді. Жоқ, енді сенің тарапынан басқа қызығушылық, енді басқа сезім пайда болмайды басқа біреуге. Басқа болмайды. Пайда болмайды деп ойлайсыз. Бұл жерде Бексұлтан мен қолғанаттың айырмашылығы бар ғой. Мысалы, қолғанатты Аружан сырт келбетіне қарап ұнатты. Жақсы таныған жоқ, бір ғана, бір екі рет қана көрді де ойлады, жақсы жігіт сияқты деп бір алдамшы сезім болды. Ал Бексұлтанды мына жерде қанша күннен бері бақылап жүр ғой. Және сырт келбеті ғана емес, кәдімгідей ішкі жан дүниесін де танып білген сияқты. Қанша күннен бері? Екі апта? Бексұлтан келген... Енді ағалы қарындас болып кәдімгідей бірге қайырымдылыққа барып, біраз іс-шаралар жасап жүр ғой бірге. Кәдімгідей адамды тануға бір мүмкіндігі болды. Қолғанат та Аружан расымен де бір асығыс шешім қабылдап жүрген сияқты да. Енді қолғанатқа сезімі жоқ, сезімі суып қалды екен деп сондай шешім шығаруға болмайды ғой Аружанға. Барлық жігітке де сондай екен деп айта алмаймыз ғой. Айта алмаймыз ба? Айта алмаймыз. Тұрақты сезімін де көргенбіз өйткені Аружанның. Ау Нұрлан. Жаңа Елес айтып отыр ғой.
Назы өмірге өкпесі бар деп, бірақ Еластың өзінің өкпесі бар сияқты, сосын қолғанатқа айтқым келетін, я сен шақырды, танысып көрдіңдер де, бірақ білесің ғой қандай жағдайда тоқтаған, я? Саған сенде де, бірақ сенің туралы сен қазір жерде айтпасаң да болады. Я, сен өзің дос балаңа сенбегеннен кейін сен айтатын болып, сен сөзіңе сенбейтін болған деп диктофонға жазбалды да, сосын Аружан кішкене қайтып қалды. Сосын Аружанға айта кетерім, я, Мариям айтып жатыр жаңа. Жақсыдан жақсы қалар дейді, балықшыдан қармақ қалар, абайламасаң кез келген жерге іліп қалар дейді. Бексұлтан сондықтан да кішкене қарап жүресің Аружанға деген біледі. Хорошо, қарап жүремін. Сен жалпы қай жақты жақтадың? Жоқ, бұл жоқ, мен түсіндім сөзінің астарын. Балықшыдан қармақшы қалар деген жаңағы Мұсаға деген сезімінің толығымен өшкеніне көзін жетіп барып басты дейді. Дұрыс па? Адам өтіресің. Қалай түсіндің, а? Көрдің бе қалай түсіндің? Мә! Мен бірақ түсіндім. 24-ке толдым ғой мен. Иә, міне бүгін міне 24-ке толды. Кішкене иә, айтқан сөзі бір астары бір айқын бола бастады. Ақбота. Мен қатысушыларға айта салайыншы, енді-енді таныстық емес бұл. Шынымен де жұп ретінде көремін, себебі бұлар бір-бірін бұрыннан бері таниды. Жерден алып жерге салмай, Аружан қандай болды бұрында, иә? Бексұлтан қандай болды бұрында? Ол маңызды емес, маңыздысы қазір екеуі біріккенден бірге жолдары маңызды. Аружанды, помните, осы келген кезде Малик, Мариям, Бота, өзгертіңдер, ақылдарыңды айтыңдар, бүйтпесін, сөйтпесін дегенде ол тыңдаған да жоқ, құлағына қыстырған да жоқ. Қазір Бексұлтанның жанында жүріп, өз ақ соғыл нәрсеге келатыр. Сол себепті давайте не қолдап жіберейік. Қыздың өз еркімен өзгеріп жатқандығы бұл кез келген сөздерден де артық дәлел дейсің ғой, иә? Иә, оған да сенемін негізі, иә. Ерлан не болды? Иә, мен негізі айтайын дегенім, бағана Ілияс айтып отырсың ғой, сен негатив постоянно. Кенжебек айтпақшы, прошу это заметить, сын пікірді көтере біліңдер. Біз өз ойымызды айтамыз. Сол сияқты мен өз ойымды айтайын. Ал енді сен көтере алмайсың ғой, Кенжебек, сол үшін айтып отырмын. Өзің сөзің өзіңе қарсы шығып отыр қазір. Мен айтайын, ақмақтардың өзі бұл жерде ештеңе жоқ екеніне сенеді, біледі. Мысалы ақмақтардың өзіне очевидно, что это ешқандай махаббат жоқ екеуінің араларында. Қайда? Иә, ортадағы кісілерді айтып отырмын. Мәссаған. Неге? Очевидно нәрсе. Маған тиісіп, ар жаққа тиісіп жатыр ғой. Жоқ, очевидно нәрсе ғой енді, білмеймін, ақмақтардың өзінің көздері жетіп тұр ғой, то что араларында ештеңе жоқ, барлығы жасанды. Наиграно все, и они продолжают играть. Ереке, сіз ана жындының қандырағы келеді деген сияқты келтіргеніңіз келді ғой негізі. Мен келіспеймін. Ақмақтар деп ауыр кетті. Жоқ, алдынан бері білеміз ғой енді, осы жаққа келгелі, осы жобаға келгелі, жаныма жақындап жүрген осы Бексұлтан бірге жүр. Алдында да шықсақ та бірге шығып жатырмыз, оның алдында тамақтансақ та Аружан бар, Бексұлтан бар, сол кезде бір-біріне көзқарасын білемін. Одан кейінгі алдында өзі батылдық танытып осы жерге ортада енді сезімін ашық айтып жатыр ғой, Аружанмен танысқым келеді деп. Одан кейінгі де мен сенемін, оны олай айтудың қажеті жоқ сияқты, негізі анық қанығын білмеймін. Жоқ енді қызықсыңдар сендер, сендер өздерің ойларыңды айтасыңдар, мен ашулансам сіз ашуланасыз дейсіңдер. Мен өз ойымды айттым, бүйтіп күшті қылып жеткізген түрім ғой, енді соны дұрыстап қабылдаңдар. Сосын жаңағы статистика деп отыр ғой, хайп дей ма, егер Бекіш хайп істегісі келетін болса, оның алдында Аружан алдында Бота мен ортаға шыққан кезде сол кезде істейтін еді. Ол кезде не үшін істеген жоқ, өткен сезім болған жоқ. Ал қазір не бар? Сезім бар. Сол үшін ортада отыр. Түсініп алыңдар соны сендер. Жоқ, енді мен айтайыншы. Айтшы, айтшы. Ерланға айтып кеттім деп отыр. Ерлан, сен шыққан елдің барлығын айтып жатсың, жұп жоқ араларында жоқ деп жатсың. Кімде бар соны айтшы? Кімде бар? Рас, кімге сенесің? Менен қымызға бар деп қойсаңызшы. Жоқ, олай сырттан тоңып пішкен дұрыс емес сияқты, нақты білмейміз ғой, бар деп айтқан жоқ, жарайды, қалжың-қалжың ретінде ғой. Бірақ ортаға шыққан жандардың ешқайсысына сенбейді екенсіз, Ерлан, шынымен де. Кімге сенесіз жалпы қазір танысып жүрген жандардың арасынан? Мынау-мынау деп айтыңызшы. Мысалы Әлібек пен Камиланың арасында махаббат бар ма? Жоқ, әлде Айгүл. Ай, білмеймін десеңізші. Жоқ, әлде Айгүл ма? Жоқ, бар ғой. Олар хайп үшін жүр десек, иә? Камила ханым, мен просто енді адам, мен білмеймін, мен көріп тұрған нәрсені. Жоқ, жарайды, бұл жерді көрдіңіз ғой, кімнің арасында бар шынайы тартылыс сезім? Бізде кім бар еді өзі? Бота мен Арсен бар. Бота мен Арсен. Сенбеймін. Сіздерге де сенбейді. Қалайбек Асына, біз ортаға шыққан кезде мен сендерге сенбегенмін, енді мен сендерге сенемін деп айтқан болатынсыз. Неге енді былай-былай? Жоқ, мен былай көрсеттім, Бота. 50-де 50 дейді ғой. 50-де 50. Әлі де бір күдігім бар деп. Әлі под сомнением. Қазбек Асынат. Қазбек Асынатқа сенемін. Сенемін. О, Қазбек пен Асынатқа сенеді екен.
Жанғали Құндыз. Жанғали Құндыз мен үйгейін арасында іштеген жоқ қой? А, бәсе, айтпесе сенейме деп ойлап отырмын да. Құндыз не дейсің? Іштеген жоқ болғанын қалайын десең, Шерлан. Мен айтайыншы. Мен оны айтайын деген жоқпын. Жалпы қатысушыларға айтайыншы, бір күшті бір пікір айтайын деп отырмын. Сабырлы түрде. Аружан енді статистикасы түспеген қыздың настроениесін сүрмеңдер. Просто болды. Соны айтайын деймін. А, болды, иә. Тиіспеңдер Аружанға дейсің ғой. Енді Бексұлтан, негізі сен былай кезіндегі серілердің сарқытысың ғой, сондай бір өнерге деген жақындығың бар, сөз шеберлігің бар. Бір байқап тұрамын, әйтеуір мына эфир біткен сайын біздің редакцияда бір гитара тұрушы еді, соны алып кетеді де, кәдімгі ән шырқайды, үйтеді, бүйтеді, әйтеуір жүрген жері той томалақ осы жігіттің. Мен ойлағам, Аружанмен танысқан кезде осы қызға арнап ән айту, оған арнап өлең шығару, сол баяғы кездердегі сол қыздың қамқорын аулау, жаңа көңілін аулаудың ескіріп кеткен тәсілдері сол өлең шығару, хат жазу, ән арнау, ән шығару, оны баяндау, сипаттау осы Бекіштің қолынан келеді ау деп. Болды ма сондай көрініс? Саған арнап ән айтты ма? Мысалы, аулада отыра қалып, Аружан, мен сені осы әнмен, осы әнді тыңдасам сен есіңе түсесің деген сияқты дүниелер болды ма? Романтикалық. Прямой эфирде отқанда гитарамен ба, домбырамен ба, өлең айтып берген, иә. Қандай? Жалпы анау жігіттер квартетінің Ерке қыз деген бар ғой, қазір кавер нұсқасы. Иә. Соны кішкене әшейін орындап берейін. Соны орындап берген, жалпы просто текстін білмеймін негізі. Ана прямой эфирде көпсі орындап берсеңші, Ерке қыз деп өзім еркелетіп бір жағынан айтамын ғой. Содан кейін Ерке қызға әніңіз жоқ па деген кезде сол әнді просто есіме түсіп кетті де бірден. Өй, сендер кәдімгідей, сен ана өнер және Жүсіпбек Әлібеков атындағы эстрада цирк колледжін бітірдің ғой, иә? Сен енді әнді тек қана әуені үшін емес, мағынасы үшін талдайтын, зерттейтін адам едің ғой. Ерке қыз деген кәдімгі қол жетпеген махаббат. Иә, иә. Кәдімгі сынығындай иненің жабырқаулы күйдемін. Сені сонша сүйгенім жазығым берді деп. Енді бұл Ерке қыз деп неге айтады? Өйткені ол ұстатқызбай кетіп қалды. Жалпы просто өзіме қатты ұнады да, мен енді ондай бір Қазақстан. Оған қарағанда кімнің? Өткен жолы бір байқап қалдым, Нұрболат Абдуллиннің сол бір ағасының қарындасына ғашық болып жазған әні бар еді. Иә, соны зерттеп көрсеңші, мүмкін соны орындайсың. Бұйырса, зерттеп көрем. Просто мен андай қатты зерттемеймін негізі, әннің ше астарын, мағынасын деген сияқты. Просто ол бір соның жанаша түрін мен өзім досым шығарды да, содан кейін маған қатты ұнап қалды да ол нәрсе. Содан кейін всегда эфирде де сол нәрсені сұрайды, прямой эфирде. Сол толық нұсқасын таба алмай жүрмін, жіберші маған. Толық нұсқасын жіберемін. Не дейсің, майда? Бексұлтан мен Аружанға екеуіңізге де бірдей сұрақ. Неге бірін-біріңіз таңдадыңыздар болды? Иә. Не, қай жерімен ұнады? Мысалы, Аружан сізге, Бексұлтан қай жерімен ұнады? Неге именно осы Бексұлтан? Басқа жігіттер көп қой, мысалы, үміткерлер келіп жатыр. Бексұлтан сізге де сондай сұрақ. Басқа да қыздар көп, басқа да қыздар келіп жатыр, бірақ неге екеуіңіз бірін-біріңіз таңдадыңыздар? Мен осы бағдарламада ең шынайы сезім Ислам мен Шынар болған. Өйткені бағдарлама басталмай жатып, олар сырттай бір-бірімен сөйлесетін. Ешкім білмейді, мен білетін. Екеуі келе жатып, бір-біріне білдіргісі келмейді. Кішкене көкіректеніп сөйтіп жүріп, соңында бәрібір қосылды. Ал сіздер бір-біріңіздің қай жерлеріңізді ұнатып, не үшін бір-бірлеріңіз таңдадыңыздар? Сол Шынар мен кімнің Исламның махаббатын берсін бізге бұйырса. Жалпы сұрақ өте жақсы. Несін ұнаттың деп отырсың ғой, жалпы қыз ақ көңіл өте. Мен сезім айтып келмейді деген бар ғой. Мен басында кішкене қарындасым деп жүрдім, одан кейін сезім айтып келмейді. Мен бұның шынайылығын ұнаттым, жалпы ақ көңілділігі. Тартып тұрды да, адамды бір өзің жүрегіңді сезесің ғой, бір адамға тартып тұрады ғой. Мысалы, ол адам қандай болмасын, жалпы оның мінезі шатақтау болсын, ерке болсын, мысалы қызда да бар сондай нәрсе деген сияқты да. Жігітті көрсе өзің кішкене адамыңды сезесің да, сол сияқты. Аружаннан жауап күтеміз. Менде қамқорлығы ерекше адам, негізі. Харизма дейді ма? Харизмасы бар ма? Жас айырмашылығы қанша? Жоқ, кім Гүлмира, олай айта бермеңізші. Аружан, сіз байқадыңда, қазір сіз 18-десіз, иә? Кезінде есіңізде мына Назерке деген 18 жастағы қызымыз бар еді. Әр айтқан қатысушының сөзін
жүрегіне қабылдап алады да, соны ойланып жүреді. Қыз жас, мойын ашытпаңдар дейді. Ана ондай емес, мынандай емес, мынандай емес деп. 18 жаста әлі енді екеуінде басталып келе жатса, әлі тимесеңдер, өздері көреді. Уақытын. Бір ай жүре ме, екі ай жүре ме, бәлкім үйленіп кете ме, ол өздерін көреді. Бірақ жас айырмашылық нешеде? Онда отырайық әрқайсымыз, мына жерде үндемей бүйтіп ана өздері отыра берсін. Енді айтады да бұлардың мнениесі бар, бұлардың ішінде бір ойы бар. Бұл жерде айтып отқан жалғыз сен болып отырсың да, қалған бәрі 20 ой болады, әрқайсының пікірі бар деген сияқты. Орын нәрсе ғой, пікірлерін айтып отыр ғой. Мен сендерге айтып жатқаным, Аружан әлі жас, миын ашытпаңдар. Өзі миы ашып жүр ғой отношениядан, дұрыс па? Пусть наслаждаются моментом дейді. Осы сәттен ләззат алсын екеуі. Екеуің бірін-бірлеріңе сезімдерің болса, көрсетіндер, оны не обязательно бірін-бірлеріңе ғана көрсету. Міне, бұл жерде отырған қатысушылардың барлығы сыртта жүрген кезде бақылап жүреді. Әшейін қасында тұрып, а-а-а деп ойнап жүреді, бірақ на самом деле не істеп жүрсің? Шынымен ұнатып жүрсің ба? Ойнап жүрсің ба? Оның бәрін сезіп біліп отырады. А телевизордан қарап отқан соны ма деймін, сезіп жүрмін ғой соны ма деймін. Иә. Телевизордан қарап отқан халық алдай алмайсың. Бір күн болмаса бір күні шын сезім өз-өзін дәлелдейді, өтірік болса тоқтайтынына ол Ерланның айтып отқанының сөздерінің бәлкім жаны бар шығар. Өйткені опыт приходит с возрастом дейді, жаспен келеді. Басында бізде өшіп отырасың. Бізде Мади, бізде сөзін өле қойын. Бізде бір жағдай болған, осы қаһарман деген бізде участник болды. Айгерімге бар деген қаһарман отыр ғой міне. Болған дейді. Осы қаһарман мысалы Айгерім деген қызға сезім білдірді де, вот шынымен білдірді. Бәріміз көрдік, бәріміз бір сәтте сендік. Кәдімгідей қаһарман өзі де бүйтіп кішкене енді қаһарман әлі сезімтал жігіт қой енді, жаңағыдай өнерге жақыны бар деген сияқты шығып өлеңін айтып, вот реально мы поверили, вот это махаббат, я понимаю, но не это. Соңы не болды ол махаббаттың? Ажырасты, Астанаға бір апта сырада жеткен. Жоқ енді, бірақ енді қыздың тарапынан болмаса сезім енді не істейді басқа? Қыздың тарапынан болмады ғой. Енді Аружаннан мына сұрақты естейікші. Аружан, неге Бексұлтанды ұнаттыңыз? Жаңа үлкен, енді сізден 5 жас үлкен болғаннан кейін, иә, первый очередь это забота. Забота, да. Одан бөлек қандай сырлары? Сырлары қалай жеткізсем болады сөзбен? Қалай болса солай емес, енді әдемілеп жеткізгім келіп тұр. Әдемі болып шықпаса да, не тұр ойыңда, жүрегіңде, солай айтшы. Жалпы білесіздер, иә, көп адам тілін ала бермеймін мен деген сияқты. Жаңағы беттен алып төске шабатын адамдар да бар осы жерде жаңағы. Бірақ Бексұлтанның білмеймін тілін аламын. Тілін аламын. Иә, кішкене мысы бар жігіт. Сол бар. Және де харизматичный. Ау? Харизматичный. Симпатичный? Харизматичный. Харизматичный. Не симпатичный, но харизматичный. Итіп айта бермеңіздер деді ғой жаңа, айта бермеңіздер. Енді қыздың жүрегі кәдімгідей саған ашық, Бексұлтан, мен соны көріп тұрмын. Мына жерде шынайы ма жоқ па деген сияқты талқылау болып жатыр ғой. Мен негізі қашанда уақыт бәрін көрсетеді деген қағиданы ұстанамын. Өтірік болса бәрібір өтіріктерін шығады, шынайы болса түбінде Шынар мен Ислам сияқты тойдың куәсі боламыз. Ең бастысы, сен осы көңілінің ашық екенін пайдаланып, қазір қандай әрекеттер жасап жатсың, егер сол сезімнің кәдімгі, бұл кәдімгі білмеймін, орманда от жаққан мен тең ғой, әуелі кішкентай ұшқыннан, содан кейін ол ұшқынды кәдімгідей баланы күткендей күтіп, кішкентай ақырын ғана үрлеп, үстіне отын салып, кәдімгі от шығармасаң, ол сөніп қалады бір сәтте ғана. Сен қандай әрекет жасап жатсың? Мен білмеймін, мен Бексұлтанды елестеткен кезде әйтеуір ғана хаттармен, өлеңдермен, әндермен кәдімгі қыздың басы айналып қалады деп ойлайтынмын. Әлі қанша екінші ма үшінші рет ортаға шығып отыр, әлі де бірде бір ән орындаған жоқ Аружанға. Өйткені Аружан сені не үшін ұнатты десе, сол үшін ұнатқан сияқты меніңше, кәдімгі сенің өнерің, серлігің үшін. Әнші жігіт десеңші. Өзің жаңағы Жүсіпбек Елебеков атындағы эстрада цирк колледжін бітірдің. Неужели қазір ортаға шығып бір ән айталады? Жоқ, енді ол негізі мен андай айтамын ғой, бір суырып салмай ақын емеспін деп ше, отыра салып ше. Бірақ көп адамдар жаңағындай ән арнасаңшы, ән арнасаңшы, менде ойда бар, алла бұйырса осы Аружан жайлы өлең, мен достармен ақылдасып жатырмын. Қазіргі таңда көбісі көмек қолын созып жатыр деген сияқты ғой. Екіншіден
мен айтқым келмейді мына жерде. Мен нандай істеймін, ананы істеймін, нан істеймін деп. Уақыт келеді, Құдай қаласа, өзіңіз айтып жатсыз ғой, уақыт мен деген сияқты. Өзіңіздің бір жақсы сөзіңіз бар ғой. Қыз сүйсе қалады, жігіт сүйсе алады деген. Сол бір сөзіңізді ұстанғым келіп отыр осы жерде. Бізде енді уақыт көрсетеді. Сол қазақтың сөзі жалпы. Иә, жоқ, сіз енді өзіңіз көп ұстанасыз ғой осы сөзді дегенім ғой, бұл жерде енді жаңағы енді Мәди жақсы айтып жатыр ғой, бұл жерде жас кішкене жаспен келе жатыр асықпай деген сияқты. Бізде таныстық жүріп жатыр. Бір Алланың қолында, біз білмейміз не болып қалатын, бірақ менің де сезім шынайы Аружан жақтан да осы нәрсені көріп жатырмын. Енді мен мына жерде ашылып айтпай қояйын, мынандай нәрсені жасаймын, анау болады, мен сіздерге соны уақытысымен көрсетемін бұйырса. Сол нәрсе дейсіңдер, бірақ сол уақыт болмай қалуы мүмкін содан кейін негізінде. Жалпы Аружан өте сондай ерке қыз, оны мойындауын керек. Кейде мысалы мына жаққа барайық десек бармай қалуы мүмкін, мынаны жасайық десек жасамай қалуы мүмкін, бара жатып болды барғым келмей қалды деп қайта айналып кетуі мүмкін. Сондай мінездерін байқап жатсың ба? Ондай мінездер бар. Өткенде демалыс күндері негізі демалыс күндері біз достарым айтып жалпы жаңағыдай жылқыға баруға болатынбыз, атқа мініп қайтатын болғанбыз. Сонымен басында айтып жүрген, все хорошо, барамын деді. Бір күн айттым, екі күн айттым, үшінші күн айттым. Содан кейін күн жақында демалыс күні күтіп отырмын. Қазір мен жаңағы тырнағымды алып тастайын деген сияқты, ораза келе жатыр деген сияқты, шығам қазір осы уақыттан кейін деді. Бір кезде білмеймін, өзі қыздың мінез құлығы бір бес минуттан кейін сразу өзгерді да, звондасам мен бармайын дейді да. Не болып қалды десем, ат мені тебеді дейді да. Мен айтамын ғой, сен атын күтіп тұрған жоқ қой ол жерде. Жылқы Аружан келеді екен, қазір Аружанды тебемін деп, Аружанды қорқытамын деп. Мен тебеді. Әй қой, аттан не үшін қорқып тұрсың десе, бармаймын мен, сасық ол жер дейді да. Әй ол қалай сасық, ол ат деген ол қазақтың кәдімгі жеті қазынасына кіріп тұрған не ғой. Иә, жаңа өте ол жер еще бір ауылдағы бір көшедегі атты мініп кетейін деп тұрған жоқпыз. Ол жер үлкен жер, жаңағыдай атты жақсылап ұстайды, баптайды. Иә, баптайды. Сен кішкене көңілге қара, жігіт осындай нәрсе істеп жатыр, сен неғып өйтесің деп кішкене ренжісіп қалғанбыз. Жоқ, мен бармаймын дейді да, басқа жерге барайық дейді да. Жарайды, қай жерге барайық десем, Горки паркке барайық дейді да. Ол жерде кім бар десем, жүріп қайтайық дейді. Сонымен сол жаққа бардық. Енді мінезі ол жағынан бар екен. Мен өзіне де айттым, кішкене ол нәрсені ну дұрыс жағынан бағаласаң деген сияқты. Мен алдын ала ол нәрсені дайындап қойдым да, сондай ниеттеніп. Сол саябақтағы понияға отырғызып жібермедің бе ендеше? Саябақта көрді негізі, жылқыларды қашып жүр ғой. Жоқ, саябақтағы жылқыларға енді мына жылқыға отырайық десем, жоқ, отырмаймын дейді да. Сен өзі қандай өзі сасық, анау мынау деп айтудың қажеті жоқ деймін ғой. Менің просто көңілім ғой деймін ғой ол жер. Мен деген достарыма айтып біраз нәрсе ұйымдастырып қойып едім. Ол жерде бір жылқы ғана отырып кету емес, ол жерде кешкі ас деген сияқты қылып соны достарым күтті да. Сен қазір Бексұлтан, енді мысалға барлық еркелігін көтеріп жүрсің ғой, иә, мысалға жарайды, барғысы келмесе онда қайда барғың келеді деп орнын ауыстырып, қанша уақытқа дейін шыдамдылығың жетеді жалпы? Жете ме? Өйткені бұндай еркелік таусылмайды, ол жалпы өмір бойы болатын сияқты. Күндердің бір күнінде кәдімгідей жарылмайсың ба? Мүмкін жарылып қалуым мүмкін. Жарылып қалуым мүмкін. Ондай нәрсеге апармайды деген ойдамын. Енді өзі де бір жағынан жаңағыдай кешір кешір деген сияқты айтады да. Енді қыздың еркелігі ғой, бірден еркелік екенін білемін ғой. Жаңағыдай сразу кездескен кезде телефонмен сөйлессек бізде бірдеңе болып қалады, әйтеуір түсініспеушілік болады бізде. Телефонмен сөйлессек жаңағыдай бірін біріміз түсінбейміз, сосын прямой эфирға кірсек бірін біріміз түсінбейміз. Ал былай өмірде кездесіп жаңағыдай бетпе бет сөйлесек жақсы түсінеміз да. Енді білмеймін, осы бүгін айттым негізі, алдағы уақытта жылқыға барамыз деп едім. Хорошо, барамыз деп, енді тайып кетпесе болды. Мысалға Аружан екеуің телефонмен сөйлесіп жүріп ұрсып қалдыңдар, сосын сен қой құрсын бетпе бет кездесіп шешіп қайтайын деп үйіне барасың, гүл шоқтарымен, Аружан шықпай қояды үйінен. Сондай сәтте не істейтін едің? Ойбай, ондай сәтте енді мысалға сен тұрсың үйінің алдында, шықшы дейсің, ол шықпаймын дейді, бітті, үзілді кесілді. Енді түсінбей кетіп қалатын едім, бір жағынан қырсықтығы басылып хабарласады деген ғой, өзі жазады деген сияқты. Бізде телефонмен сөйлескен кезде ұрсып қаламыз, бірақ бір ондай аса қатты ұрсу емес, бір біріміз түсінеміз да, әйтеуір бір екі минутқа, үш минуттан кейін қайтадан хабарласамын. Мен хабарласам, болмаса Аружан хабарласады бірден. Жаңағы бәрі нормальный ма, неге тастай салдың деген сияқты. Өзі хабарласатын кездер бола ма кәдімгі? Өзі хабарласқан кездер болды. Мен де хабарласамын, бірақ андай енді қызды енді біліп жатырмын ғой, терен деген сияқты, мінезі ерке ғой. Қыз қылығымен тәтті деп бекер айтпайды бір жағынан. Ұзақ уақытқа қырса алмайды екен. Бірақ өзі хабарласса бірінші болып, демек расымен де бір жақсы белгі сияқты ғой бұл, иә? Басылып жатқан сияқты ма? Солай. Мен де андай ашуға беріліп кетемін қатты негізі. Жаңағындай қызғаншақпын ғой бір жағынан. Мен өзім қатты қызғанамын да. Ал қырсықсың ба? Мен ба? Жоқ, мен қырсық емеспін.
Қырсық емес. Аружан қырсық. Иә, негізі минус плюс бар екен екеумізде деген сияқты ғой ондай адамдар. Ол жақсы. Неге? Ана жанды састараны видне деп орыстыра айтады ғой. Көбінесе аружанның ондай таңсық адамдары ә десе мә деп тұратын болды да. Ал бірде мен айтатын кезде мысалы бір мынан жасама дейтін болса, бекскеп жасама деп айтпайды. Но болмайды ол десе еркелетіп, ана аружанды кәдімгідей бір кішігірім қызды еркелеткенде жібітіп, сөйтіп барып сөйтті. Болмайды ғой деген сияқты, мына айтсаң мынандай болып қалады деп. Жылы-жылы сөйлеп. Иә, жылы сөйлеп сөйтеді. Сосын қыздың өзі жібіп кетеді кәдімгідей. Сөйтіп сондай бір андай тандем бар да екеуінде, мен оны көріп жүрмін. Бар ма? Бар, бар, бар. Кәдімгідей жоқ, болды деп кесіп айтпайды ешқашан. Кесіп айтпайды, жұмсақ жеткізеді. Жұмсақ жеткізеді, солын айт саған, е? Онда кәдімгідей қыз дайын ғой, Нұрлан. Иә, қыз дайын негізі. Мен бағана қолым көтеріп өлең айтады дегенде қалып кеткенмін ғой. Қазір ойым жинақталайын, егер дұрыс айтпасам кешірім сұрайын сразу. Екеуінің таңсықтарымен былай көремін деші, енді бекші әнші ғой. Екеуіне мынандай жарасады сияқты. Мынандай өлең ше. Аға атайым, а жоқ. Қарындасымды келесі эфирге. Идеясың майды қозғағанды бекер. Бір-біріне ғашық болып қалған сияқты ғой. Мен дайын идея беріп жатыр саған кәдімгідей. Осы TikTok түсірсіңдер, жарасыңдар. Ана Әбдіжаппар Әлқожаның өлеңі бар ғой. Аға дедің аңғаусыз. Ұмыт қалмар жағын. Бас сондай, короче, аға деп жүріп, қызға ғашық болып қалады. Ағасы да анаған ғашық болып қалады. Сондай өлең бар. Клипі күшті, сендерге келіп тұрса өлең. Мә, мысалы осы аға қарындас жайлы, солардың арасындағы махаббат жайлы қанша әндері бар. Мен жалпы осы білмеймін, енді сен жаңағы үлкен өнер ордасын бітірген түлек ретінде. Менің әкем сол жаңағы Жүсіпбек Елебековтің есімін сол оқу орнына кәдімгі беру үшін үлкен еңбектерін төккен адам. Және де сол жақта өзі ұстаздық еткен. Және әкемнің өмірдегі ең жек көретін дүниесі ән сұрағанда әншінің қысылуы. Соны түсінбейтін ешқашан. Сен қалай әнші бола тұра, ән сұраған кезде, ойбай, анауым боп қалды, мынауым боп қалды, дауысым боп қалды, бірдеме боп қалды, мынау боп қалды. Онда сен білмеймін енді, әншіден ән сұрамасақ, онда кімнен ән сұраймыз деген. Әнші жүрген жерінде әнмен жүру керек. Әнші жүрген жерінде әнші екенін көрсету керек. Әнші деген, әсіресе әншінің бойында, мен қазір осы соңғы кездер байқап жүрмін де, иә, енді біз әншіміз ғой, бірақ мен ана әннің мағынасына мән бермеппін деген сияқты. Онда не үшін ән айтасыңдар? Жоқ, әннің мағынасына мән бермесеңдер, не үшін ән айтасыңдар? Мен вокалды бітірмедім ғой. Мен негізі біздің әулетімізде кішкене өнер жағынан болғаннан кейін қанда жүреді ғой ол нәрсе. Домбырада оқыдым, гитараны өзім былай сұлықпен еңгеттім, жалпы ән жағына түспедім, қуыршақ мамандығына түстім да, бірақ әнді өзім былайынан бір қызығушылықпен болды ол нәрсе. Бірақ енді әнді оқыған қаншама достарың бар. Ол өнер ордасында ойбай, сен қуыршақты оқуға тек қана әнді оқыма деген қағида жоқ. Оның олардың үйрету тәсілдері сол. Өнер адамдарын үйретеді олар. Ал енді өнер адамы бір әннің мағынасына мән бермедім деген енді мен білмеймін енді. Мен былай түсініп қалдым, жаңа бір ән бар ма дегеннен кейін бір ән шығардың бар жаңа дедім. Негізі ән орындап бере аламын ғой негізі. Кеттік онда, орындап берсеш. Қалай жасақ болады, ар жаққа барып па или? Ана жерде гитара бар, бола ма сіздің гитараңызды алуға? Мына жерде микрофон бар. Қан жаққа бар енді? Сен Айданың қасында барып тұр. Айданың қасында барып тұр. Өзің біл. Масқаларға жігерлімін батылмын. Біз екеуміз қосылатын жақын күн. Дауысыңнан сезім әнін сезбедім. Өткен күнді ұмыттың ба ақылдым. Алло, алло, қалын қалай, көңіл күйін жаным қалай, сағыну мен күндер өтті қалай. Алло, алло, қалын қалай, көңіл күйін жаным қалай.
қолымыздан ба қол жетпейтін арманға атымды айтып сұрау салдым әр жанға жарығым-ау мына бес күн жалғанда осындай болу керек. Бірде гүлдері де дайын тұр екен, ә, мына жігіттер. Ой, қандай керек. Вау, қошемет әрине, қошемет. Мына жерде ойбай, бізге де сыйлық келді ма не? Жоқ, табыстаймыз ба? Бізге емес ау. Бізге емес ау. Спасибо. Бексұлтан Аружан, сіздер үшін өте қатты қуаныштымыз. Көктемнің шуағындай мөлдір сезімдерің үлкен махаббатқа ұласын. Алдағы уақытта жалын атқан махаббаттың куәсі болайық. Қолдаушы апаларың Арушка фан парақшасынан Ахмата жіберіпті. Ойбай біз орамыз. Білмеймін не екен, бірақ Ахматаға ұқсайды. Негізі, Бексұлтан, мен бұны бекер айтып тұрған жоқпын. Ертең сендер міндетті, егер бәрі дұрыс жалғасса, сендер міндетті түрде ұрысасыңдар. Міндетті түрде, онсыз болмайды. Содан кейін ұрысқан кезде бұл қыз қырсығады міндетті түрде. Содан кейін таныстықты тоқтатуға дейін барып қалуы мүмкін. Сондай кезде жаңағы телефон шықылап отырған кезде осындай тәтті сәттер көз алдында болса, осындай айтқан сөздерің, айтқан әнің, ана жақтан, мына жақтан естеліктердің барлығы басын айналдырса, содан кейін мен не істеп жатырмын, мен бұл жігітті жақсы көруші едім ғой деп жібейді ол. Тура сол саған да тиесілі. Ертең қырсығып отырған жігітің сенің жақсы көріп, жақсы көремін мен бұл бұны, мен осы жігітті деген сөзіңді еске түсіріп видеодан көріп отқан кезде мен бұны жақсы көруші едім ғой, неге қырсығып жүрмін деген ойға келеді. Сол үшін қажет бұл дүниелер. Осы студияның, осы махаббат алаңының күші де құдіреті де сонда. Әр айтқан сөздерің тарихта қалады. Сондықтан қиналған сәтте не үшін жақсы көрдім деген дүниені еске жақсы түсіреміз біз. Сондықтан осындай сәттер көбірек болу керек таныстық кезінде. Әсіресе сенде, Бексұлтан. Сондықтан енді саған деген үмітім көп, және бұл таныстық жалғаса ма, жоқ па деген сұрақты қоюдың өзі орынсыз сияқты. Жалғаса ма? Yeah. Ендіше орындарыңа жайғасыңыздар.